Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Маңғыстау облысына барды. Елбасы Ақтау қаласында өңір жұртшылығымен жүздесіп, аймақ басшысының есебін тыңдады. Кездесуде Маңғыстау жерінің транзиттік әлеуетін арттыратын жобалар талқыланды. Тақырыпты тілші толықтырады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Маңғыстау облысына келді. Елбасы аялдаған алғашқы нысан Қазақстан Халқы Ассамблеясының достық үйі. Облыс әкімі Ералы Тоғжанов елбасына өңірді жүзеге асырылатын бірқатар жобаларды таныстырды. Алдағы уақытта мұнайлы өңірде тоқыма ісі жанданбақ. Аймақта мата мақта фабрикасы салынып жатыр. Жобаны Үндістанмен бірлесе жүзеге асырмақ. Кәсіпорын тәулігіне 60 мың метр мата тоқитын болады. Ақтауды шағын эко қала бой көтермек, оның аумағы 865 гектар. Аты айтып тұрғандай, қоршаған ортаға зияны жоқ. Түпқараған ауданында жел электр станциясы іске қосылады. Жалпы президентке таныстырылған 7 жоба өңір экономикасын әр тараптандыруға көмектеседі. Жалпы құны 1,16 триллион теңге. Осылайша өңдеу өнеркәсібін арттыру көзделіп отыр. Қай облыс болмасын, аймақ жұртшылығымен жүзбе-жүз кездесу президенттің жазылмас дағдысы. Маңғыстау жеріне келген президент Нұрсұлтан Назарбаев аймақ жұртшылығымен кездесіп, ой-пікірін тыңдады. Олардың арасында еңбек ардагерлері, өнеркәсіп жұмысшылары, жастар ұйымдарының көшбасшылары, спортшылар, қоғамдық ұйымдар мен этномәдени бірлестіктердің жетекшілері бар. Дәстүрге айналғанын білесіздер. Сол дәстүрменен бүгінде мінекей келіп отырмын. Үлкен шаруаның қарсаңында жолығайық деп отырмыз. 20 жылдан бері қарай жұмыс істеген Каспий теңізінің мәселесі түбегейлі шешілейін деп отыр. Ол бәрімізге үлкен жақсылық және тарихи мәселе болып саналады. Барлық мәселені Құдай бұйыртса, ертең бірсі күні 5 президент жиналып шешеді. Бұл Ақтау үшін тарихи болып қалатын мәселе және біз үшін Каспий теңізінің төңірегі жағалауындағы тұрған елдердің барлығы үшін қарым-қатынас экономикалық өрлеу деген өте жақсы болады. Мына әулиелі мекен Маңғыстауға келіп сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Әдейі барлықтарын шақырып бұлай кездесек деген ұсыныс жасадым. Аймақтың транзиттік әлеуеті зор. Жұмыс сапарымен келген президент осыған тоқталды. Құрлық, әуе немесе жер болсын, транзиттік бағыттарды дамытуға мүмкіншілік зор. Маңғыстауда бүкіл республика бойынша мұнайдың 1/4 өндіріледі. Бірақ та мына Маңғыстау халқы барлықтары осы өңір барлығы мұнай газ деп келе жатырсыздар. Ол психологиядан ажырау керек. Біз басқа экономикаға келіп, жастарымызды басқа тәрбиеге, басқа мамандыққа үйрету керек. Сол үшін мен көп шаруаларды жасап жатырмыз, оны айтам боламыз. Осының барлығы басқа жұмыс тауып беру түбінде. Ол мұнайға, газға көп рахмет, ол бәрі әлі де болады әрине. Дегенменен түбінде келгенде біз тек қана соныменен қалмауымыз керек. Енді өлке бұрынғы жібек жолының орнында тұр, сондықтан жібек жолы бүгін өздеріңіз білесіздер, мына біздің нұрлы жол, Қытайдың борған ұсынысы барлығы бірігіп, темір жол арқылы, автокөлік жол арқылы сол ұлы жібек жолы қайтадан өз орнына келейін деп отыр. Сондықтан өңірде ұшақ, автокөлік, пойыз, паром, кеме өтетін бірден бір өңіріміз болып отыр қазір. Өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосатын нысанның бірі құрық порты. Биыл тек қана құрық портындағы контейнерлік жүк тасымалдау 1,15 миллион тоннадан 4 миллион тоннаға жеткен. Ертең айтатын боламыз, Өзбекстанның шекарасы менен Ақтаудың портын қосатын боламыз. Тағы да көліктің жүруі көбейеді, бізге қаражат түседі. Заманауи теңіз порты бар, бұрыннан да бар еді. Енді құрық портында паром кешені іске қосылды, ертең барып ашатын боламыз. Құрық портының салынуы еліміздегі үшінші жаңғырудың жарқын көрінісі. Осынша екі заманауи порт өзара бір-бірін толықтырып, халықаралық сауданы дамытуға жол ашып, анау тынық мұхиттан Қытай арқылы, бүкіл Қазақстан арқылы осы үшін жезқазған бейнеу деген 1500 шақырым жолды 2 жылда салдық. Халықтың әл-ауқаты қалай? Аймақта не тындырылып жатыр? Күнге көлеңкелі мәселелер бар ма? Елбасының әкімдерден бірінші кезекте сұрайтыны осы. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынатын әлеуметтік нысандар, несиелендіру, шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту, сырттан тікелей инвестиция тарту қай өңірде болмасын күн тәртібінен түскен емес. Негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі
106% немесе 256 миллиард тенген құрап отыр. Өсімге индустриалдыру картасымен Ақтау теңіз порттарына экономикалық аймағындағы жобалардың іске асырылуымен қол жеткізіліп отыр. Индустриалдыру картасы іске қосылғаннан бері 7 жылдың ішінде облыс бойынша 42 жоба пайдалануға беріліп, 292 миллиард теңге инвестиция тартылса, Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің тікелей тапсырмаңызға сәйкес, мына жобалық басқару басталғаннан бері тек бір жылдың ішінде инвестициялық құны 418 миллиард теңге болатын 89 жоба жүргізілуде. Маңғыстау облысындағы Нұркапитал аймақтық жоба мақсаты шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау. Бағдарлама аясында облыс тұрғындарына 1% несие беріледі. Банктерден берілетін 11% берешектің 10% мемлекет субсидиялайды. Қарыз алушының кепілге қоятын мүлкі болмаса, даму қоры көмектеседі. Я хотел бы искренне поблагодарить вас. Ауыл кәсіпкерлеріне көрсеткен қамқорлығыңыз үшін алғыс айтам. Жақында қаладағы дүкен сөрелерінен жергілікті кәсіпкерлердің өнімін көрдім. Барлық жағдайды жасадық қой. Жақындағы мен қойған, қол қойған заңдардың өзгерісіне байланысты тағы да жеңілдіктер жасадық. Тексеруді тоқтаттық, салығын төмендеттік, жағдайын жасадық, документтерін жинап беруге уақытты қысқарттық. Енді үйрету керек. Халықтың барлығы бизнесті қалай жасау екенін біле бермейді. Сондықтан мынау атамекен бастау деген жоспарды жасап жүр, келіп қалай жасау керек бизнесті, қай жерден барып кредит алу керек, қалай салу керек, қалай оны қайтару керек, қай жерге сату керек, қандай бизнестің түрлері бар, қай облыста не керек, оның барлығын үйретіп жатырмыз. Соған әкімшіліктердің барлығы осы жерде отырған көңіл бөлу керек. Өмірдің одан әрі даму жоспары белгілі. 2023 жылға дейін аймақ экономикасы өсімінің резерв ретінде ауыл шаруашылығы мен туризм салалары белгіленді. Мәселен, ауыл шаруашылығы секторының ішкі өңірлік өнімдегі үлесі соңғы 7 жылда 0,13%-ға өскен. Мұнай өндірісіне байланысты бұл енді сала сөз жоқ, негізгі сала болып қала бермек. Сондықтан бүгін біз саланы даму қарқынын осына бүгінгі деңгейде сақтауға, бүкіл мүмкіндікті салуға тырысамыз. Бұл бүгін 101% құрап отыр. Сонымен қатар негізгі акцентті жергілікті қамтуды арттыру арқылы өңдеу өнеркәсібін дамытуға бағыттаймыз. Оған толық мүмкіндік бар. Мысалы, 2017 жылы өңірдің мұнай өндіруші компанияларын тауарлары мен қызметтердің 30%-ын бүгін біз сырттан сатып алып отырмыз. Бұл орта есеппен шамамен есептегенде бүгін 500 миллиард теңгеді құрап отыр. Жалпы аймақта атқарылған игі іс көп, экономикалық ахуал тұрақты. Өңір басқа облыстардан қалыспай дамып келеді. Бұл Маңғыстау жеріндегі атқарылған шаруаға берген президенттің бағасы. Маңғыстау облысы еліміздегі донорлық аймақтардың бірі. Табыстың дені қаралтыннан түседі. Елбасы сондықтан алдағы уақытта экономиканы әр тараптандыруды тапсыр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Маңғыстау өңіріне жасаған жұмыс сапары тарихи жиынмен де тұспа-тұс келіп тұр. Алдағы жексенбі күні Каспий маңы мемлекеттерінің президенттері Ақтауда жиналып, Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін анықтайтын конвенцияға қол қояды деп күтілуде. Оған Қазақстан, Ресей, Әзербайжан, Түркмен және Иран елдерінің президенттері қатысады. Әсем Қабылбек, Айдос Меделбеков, Ержан Қанапияұлы, Антон Палтуршевич, президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24, Ақтаудан. Порты қала Ақтау Каспий маңы мемлекеттерінің саммиті қарсаңында ерекше кейіпке енді. Шаһарда жаңадан пайдалануға берілген нысандардың бірі жаңа жағалау. Аумақта бұрын соңды мұндай инфрақұрылым болмаған. Оның бойына 48 мың шаршы метр кеспе тас төселген. Мемлекет басшысы облысқа сапар барысында осы нысанды да арнайы аралады. Жаңадан бой көтерген амфитеатр тамашалап, өнерпаздармен емен жарқын әңгімелесті. Ашық аспан астындағы сахнада бір мезетте 1000 әртіс өнер көрсете алады. Оның сәулетті үлгісі жергілікті жұрт үшін зор маңызға ие. Мәселен, амфитеатрдың қасбетінде ежелгі аңыз кейіпкері суын айғырдың мүсіні орнатылған. Сондай-ақ президент құрылысшылармен кездесіп, олардың еселі еңбегін жоғары бағалады. Үлкен шарадың алдында тұрмыз. 5 елдің басшылары келіп, Каспий теңізінің барлық мәселесін шешкелі отырмыз. Сондықтан Ақтау қаласы дүниежүзінің белгілі тарихи болайын деп тұр. Сіздер мінекей сол үлкен шараға дайындық жасап жатсыздар. Әдейі келіп, бүгін мен үлкен жиналыс өткіздім. Осы Ақтау Қазақстандағы теңізде тұрған бірден бір қаламыз. Осыны өркендету үшін, осыны өндірісін көбейту үшін көп шаралар жасап отырмыз. Туризм болашақта өте көп ұлғаяды деп санаймын. Мінекей темір жол келіп жатыр.
автокөлік жолы келіп жатыр, теңіздегі порттар салынып жатыр. Осының барлық қаланың игілігіне жасалып жатқан шаралар. Мына жағалауды қандай керемет жасап тастаған облыс әкімшілігі, қала әкімшілігі елдің қаруына жүруіне үлкен қажетті нәрсе болады. Келешекте көп туристтер келіп, мынау Каспийге шомылып түсіп, сендерге көп жұмыс орны беретін болады. Табысты болыңыздар, бақыт тілеймін. Ақтау саммитінде қабылданатын конвенция Каспийге жаңа мәртебе береді. Тіпті ол көлде, теңізде болмауы мүмкін. Сарапшылар осылай деп болжайды. Айта кетейік, Каспийдің құқықтық мәртебесін анықтау ісінің ұзаққа созылуының бір себебі осы болатын. Географиялық ғылыми тұрғыдан алсақ, Каспий теңіз деген анықтамаға сай келмейді. Оның әлем мұхиттарымен байланысы жоқ. Дегенмен бұл құрлықаралық үлкен су қоймасы. Сондықтан оған ерекше бірегей тәсіл қажет. Егер тараптар теңіз бе не көл ме деген мәселеге тірелген болса, онда келіссөздер әлі де жалғасар еді. Сондықтан барлық елдер ортақ ымыраға келуі қажет болды. Хабарымызды жалғастырамыз. Орал қаласында криминалдық полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру шаралары барысында тамыз айының басынан бері екі қылмыстық топ қолға түсті. Оның біріншісі ұзақ уақыт бойы адам тонап, ұрлықпен және алаяқтықпен айналысып келген. Қамауға алынғандардың күні бүгін 22 қылмысқа қатысы бары анықталып отыр. Ал екіншісі қылмыстық топ пәтер ұрлаумен шұғылданған. 26 және 24 жастағы екі күдіктінің үстінен 10 эпизод бойынша тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Оның біреуі ауыр қылмыс санатына жатады. Яғни жәбірленушіге 3 миллионнан аса материалдық шығын келген. Бүгінгі күні екі күдікті де тергеу изоляторында қамауда отыр. Қолға түскен екі топ мүшелеріне қатысты қылмыстық істер қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Атырауда билетсіз жолаушыларды заңсыз тасымалдаған жолсеріктердің ісі талқыланды. Естеріңізге сала кетсек, темір жол бойында жолсеріктер тарапынан орын алған берекесіздіктер туралы біздің арнамыз мәселе көтерген болатын. Осыған орай құзырлы органдар тиісті шара қолданып, жазықтыларды жауапкершілікке шақырды. Сондай-ақ басқосуда жолаушылар тасымалындағы проблемаларды айтылды. Бүгінде Атырау телімінде 134 жолаушылар вагоны бар. Оның дені ескірген. Көбінің техника жағдайы сын көтермейді. Осыған орай жауаптылар жаңа вагонға қол жеткізуді ойластырып жатқандарын айтады. Енді жолаушылар тасымалындағы жұмыстар қатаң түрде тексеріліп, жиі-жиі рейдтер ұйымдастырылмақ. Билет жөнінде қазіргі реніштер туғызып жатыр үлкен. Енді мына айтып кететін жағдай, біріншіден енді бізде мына Атырау облысы бойынша, мысалға Алматы бағытын алатын болсақ, және Астана бағытын алатын болсақ, мына составтарымыз күн ара жүреді. Бұрын күнде жүретін еді, қазір күн ара жүреді. Бұл да бір саласын тегізіп атқан сияқты. Екінші жағынан жаңағы жолсеріктерінде банаға бұзушылықтары бар. Тамыздың 18-інде Индонезияның бас қаласы Жакартада 18-ші Азия ойындары басталады. Дүбірлі додаға аттанатын саңлақтарымыз бүгінде соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Әсіресе боксшылардың жаттығуы қыза түскен. Спортшылар 16-сы күні Жакартаға жол тартады. Ал тамыздың 24-інде боксшыларымыздың алды шаршаланға шығады. Байрақты бәсекеде 10 боксшымыз 10 салмақ дәрежесінде сынға түспек. Оның үшеуі қыз, жетеуі жігіт. Бәріне де зор үміт артылып отыр. Бокстан ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжановтың айтуынша, былғары қолғап шеберлеріміз биылғы Азия ойындарында шамамен 5 медаль алуы тиіс. Жоқ дегенде оның екеуі алтын болады. Себебі Теміртас Жүсіпов, Қайрат Ералиев, Асланбек Шымбергенов, Әбілхан Аманқұл сынды мықтылар бара жатыр. Басты қарсыластар әрине қазіргі таңда Өзбекстан құрамасы. Одан да бөлек көптеген елдер бар, оның қатарында Филиппин, Таиланд, Қытай, Моңғол, Иран сияқты елдер бар. Сол себепті Азияның боксы қазір өте мықты дамыған, ең мықты деген 7 боксшы бар жатыр. Ал енді былай айтқанда кімнің бағы, бабы қатар шабады, солар елге алтынмен оралады. Дайындық жылдың басынан бері бастадық. Көп зборлар өттік, жарыстарға апарды, бапкерлер жақсылап дайындап жатыр осы жарысқа, құдай қаласа. Дайындығымыз өте жақсы,
керемет. Сондықтан жоғары деңгейдегі нәтиже күтеміз барлық спортшылардан. Өзіміз қазақ елінің туын көтеріп қайтамыз деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 13:00-де қайта жүздескенше.